сонымен бұйылғы давос жиыны ақышының қатысуынсыз өтпек себеп бір айға жоқ созылған үкіметтік шатдаун мексикамен арағда қорғанға байланысты демократтар ортақ мәмілеге келе алмаған соң америка президенті экономикалық форумға қатыспайтын болып шешті ұзақ уақыттан бері ақш президентмен бетпе бет кезесудің реті келмеген ресей тарапыда бұл жолы келмеуді ұйғарған ал еуропалық одақтан шығудың азақ алдында тұрған ұлыбританияның да өз уайымы басынан асады кеше ғана тереза мэй екі қайтара ұсынған жоспардың нұсқасын парламент тағы да жаратпады брекзит әуресімен жүрген мэйдің давосқа дайындалып үлгермегені белгілі сондай ақ сары наразылығы мен сергелденге түскен француз басшысы эммануэль макронның да дауысқа қатысуға шамасы болмады есесіне ол кәсіпкерлерді жинап елдің әл ауқатын жақсартудың жолын қарастыруға кірісті бизнес саласының жүз елу көшбасшысымен саммит ұйымдастырған макрон 600 миллион евро көлемінде инвестиция құюға шақырды жоғары кездесуге microsoft uber ikea bmw toyota motors бизнес алпауыттарының өкілдері қатысты елдің қаржы министрдің пікірінше олармен инвестициялық келісім жасалып жатса онда жаңа жұмыс орындары құрылып жалақының өсу мүмкіндігі жоғарылайды франция қайта жаңғырудың жолында және әлемдегі экономикасы дамыған елдердің қатарында болу үшін осы бағыттағы жұмыстарды жалғастыра береді жұмыссыздық бойынша төлемақы және зейнетақы жүйесінің реформасын бастадық сондай ақ мемлекеттік әкімшілік реформасында да қолға көздеп отырмыз президент осы үш негізгі жоспарда 2019 жылы іске асыруды тапсырды франция үкіметі ішкі экономиканы тұрақтандырудың жолын десе, давостағы форум жаһандық интеграцияның тиімді тәсілдерін талқылауға кірісті Ақыш франция мен ұлыбритания бұл жолы шет қалса да форумға германияның канцлері ангела Меркел мен жапонияның премьер министрі синзо абе келіп жетті сонымен қатар жаңадан сайланған бразилия президенті болсана үшін бұл жоғары дәрежедегі тұңғыш жиын болғалы тұр сондықтан швейцариядағы қауіпсіздік мәселесі қашанда басты назарда Yes, to our әлем көшбасшылары ғаламдық мәселелерді шешуге қомақты үлесін қоса алады оның үстіне давос жаһандық түйткілдерді талқылауға арналған алаң болғандықтан барлығын бірдей шақырып әр қатысушының айтар уәжін тыңдауға әзірміз себебі қазіргі әлем бір ғана концепцияға емес бірнеше тұжырымға негізделген сондықтан қазіргі таңда диалог құру барлық тарап үшін аса маңызды давос форумының негізін қалаған клаус шваб сөзінің жаны бар қазір жаһан жаңа қатерлердің алдында тұр әсіресе бір елге төнген экономикалық дағдарыс екінші елге кесірін тигізбей қоймасанық. анық мәселен форумға қатысушы халықаралық валюта қорының басқарушы директоры кристин лагардтың айтуынша әлемдегі жалпы ішкі өнімнің өсімі күрт бәсеңдеген экономикалық рецессияның қаупі әлі туындамаса да лагард экономикалық тұрақсыздық мәселесін тездетіп шешуге шақырды оның бір жолы мемлекеттер сыртқы қарыздарын неғұрлым жылдамдатып өтеулері қажет but even as the economy екі жылдық тұрақты экспансадан кейін жаһан экономикасы біз күткенінде баяудам жатыр оның үстіне жаңа қатерлер туындауда тіпті экономикалға алға қарай үлгерлеген күннің өзінде қауіп қатердің деңгейі арта түсуі мүмкін олардың кейбірі сәтсіз саяси шешімдерден туындап жағдайды одан сайын ушықтырады халықаралық валюта қорының өкілі мәлімдегендей алдағы екі жылда әлемнің экономикалық өсімі бәсеңдейді алдын ала болжам бойынша биыл өсім 35 проценттік деңгейде болса келер жылы бұл көрсеткіш үш бүтін оннан мүмкін бұл осыдан 3 ай бұрынғы болжамдардан 0,12%-ке төмен бақыт жаһандағы экономикалық өсімнің бәсеңдеуі жалпы немен байланысты халықаралық валюта қорының директоры қандай келтірді бұған еуропадағы саяси және экономикалық шиеленістер себеп болып отыр оған қоса соңғы үш қытайдағы экономикалық өсінің бәсеңдеуде өде жалпы жаһандық экономикаға да әсерін тигізгені белгілі мендегі парақпарат осы жан. сөз кезегі Рахмет өзіңізде